Пегас шоқжұлдызындағы HR 8799 жұлдызы Күннен 133 жарық жылында, және одан 1,5 есе ауыр. 30 миллион жастағы жас жұлдызды, 6-9 Юпитер массасындай төрт алып планета айналады. Жұлдыздан 16-71 астрономиялық бірлік қашықтықтағы экзоалыптардың ең ішкісі 45 жылда, ең алысы 460 жылда бір айналым жасайды. Бұл жүйе 2008 жылы тікелей фотоға түсірілген алғашқы көп планеталы жүйе. Солтүстік-Батыс университетінің астрономы Джейсон Вонг Гавайдағы Кек обсерваториясында жұлдызды коронографпен тұта отырып, жүйе кескіндерін алумен болды. 12 жылдық бақылау нәтижесі 7 секундтық таймлапсқа жинақталған. Әзірше ашылған 5200-дей экзопланетаның санаулысын ғана осылай тікелей бақылауға болады.